Станислав пен жубайы Ольга жастар үйіне осыдан 9 жыл бұрын Алматыдағы 8-ші интернаттан келген. Алайда олар 1 жылдан кейін жастар үйінен шығуы керек. Себебі жастары 29-дан асып кеткен. Алайда жас жұбайлардың барар жері жоқ. Енді олар жастар үйінде тұру мерзімін 35 жасқа дейін ұзартуды сұрап отыр. Чтобы нам хотя бы какие-то квартиры давали. Тым болмағанда бізге несиеге үй берсе де болады. Біз тегін сұрап тұрған жоқпыз. Несиеге үй берсе 10 немесе 20 жылға. Осының өзі біз үшін үлкен көмек болатын еді. Алматыдағы жастар үйінде қазір 227 адам тұрады. Оған қоса тағы да 50 орындық жатақхана бөлінген. Болашақ жатақхананың ғимаратында қазір жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Онда тұратын жастардың тізімі келесі жылы белгілі болады. Тұрғын үй кезегіне қою барда енді сол кезек бойынша тұрғын үй алу мәселесі бүгінгі күн енді турасын айтатын болсақ, орталықта балалардың әлі бірде біреу алған жоқ. Сонда да қарап отырған әкімшілік немесе орталықтағы педагогтарымыз жоқ. Станислав жеке меншік компанияда жұмыс істейді. Айына 70 мың теңге жалақы алады екен. Отағасы Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы мемлекеттік бағдарлама бойынша баспаналау кезегіне тұрыпты. Оның айтуынша банкке айына 13,5 мың теңге бастапқы жарна төлейді, бірақ үйдің қашан берілетіні белгісіз. Аршын Кемелжан, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.